Ақтөбеде балық өсіру қиын. Өңірдегі өзен көлдер 20 шаруашылыққа бекітілген. Ал олар ау құрып, қармақ салу үшін ғана балық өсіреді. Бұл істі дамытуға бел буған жалғыз ғана шаруа бар. Ол тоғанға бекіре тұқымдас балықтың 7 түрін жіберіп, қысы жаз күтеді. Әзір пайдасынан гөрі шығыны көп. Бұл істі мемлекет те қолдап отыр. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасымен су құбырлары жүргізіліп, жол төселді. Іс алға басса, өңірде балық шаруашылығын дамытуға ден қойылмақ. 7 жыл бұрын тоғанға жіберілген көлемі 3-4 сантиметр. Бекіре шабақтарының кейбірі қазір ұзындығы 1 метр 20 сантиметрге жеткен. Салмағы 6 келі, жылына 170 грамм қосады екен. Мамандардың айтуынша, бекіре тұқымалықтарына қарағанда баяу өседі, шығыны көп. Күзде тоғанға 7000 балық жіберілген болатын. Оның 90% жазғы тоғанға аман көшіріліп жатыр. Жыл сайын 5-10% шығын болады. Ауыстыру кезінде жәбірлер жарақаттанса, тірі қалуы екіталай. Қыста ауа жетпей қалатындары да бар. В этом году была зима, конечно, тяжелая. Биыл қыс қиын болды. Тоғандағы мұздың қалыңдығы 1,5 метрге жетті. Соған қарамастан шығынымыз көп емес. Уылдырық шашатын балықтарымыз жақсы өскен. Қуанып отырмыз. Бекіре күтімі көп қаражатты талап етеді. Бапта қажет. 6 гектар аумақта 9 тоған бар. 12 жұмысшы қыста тоған суын қадағалап, жазда бекірені шағаламен жыланнан қорейді. Кәсіпкер өңірде балық шаруашылығын дамытпақшы. Бұл іске атсалысуға ниеттілер де бар. Дені тұқыбалықтарын өсіруде. Облыста 20 пайдаланушы бар. Оларға 33 су тоғандар өзенде бекітілген. Негізінде олар деген мына шабақтарын осы қожалықтан сатып алады да өсіріп, сосын сатып пайда көреді. Сәуірден қазан айына дейін Ақтөбедегі өзен көлдерге дөң маңдай ағамұр тұқыбалықтарының 200 мың шабағы жіберілмек. 6 миллион уылдырық шашылады. Өзен көлдердің арнасы толып тұрса, балықтандыру жұмыстары жандана түспек. Ақтөбе облысынан Әлия Таласова, Болат Молдағалиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.